сәлеметсіз бе, құрметті студенттер? Бүгін бізде пәніміз метрология және ақпараттық өлшеу техникасы. Метрология және ақпараттық өлшеу техникасы курсы бойынша дәрістер. Төртінші дәріс тақырыбы. Электромеханикалық өлшеуіш құрылғылар. Дәріс жоспары. Магнитті электрлік механизмдер. Электромагниттік механизмдер, электродинамикалық құрылғылар, ферродинамикалық құрылғылар, электростатистикалық жүйенің құралдары және индукциялық жүйелердің құралдары. Дәріс оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасын оқу. Түші, аға оқытушы, Сәуле Сенім. Бірінші бөлім – магнитоэлектрлік механизмдер. Магнитоэлектрлік өлшеу механизмдерінің жұмысы рамканың катушкасынан өтетін токпен тура магнит ағының арақатынасында негізделген. Пайда болатын айналдырушы момент механизмінің жылжымайтын бөлігіне қатысты жылжымалы бөлігін ұтқытады. Мұны осы жерде көрсетілген магнитті электрлік механизмдер. Мына жерде қараңыз. Мына жерде бізде катушка, мына бізде стрелочка, мынау бізде шкала. Қазір оны кішкене тереңдеу қарастырамыз. Жылжымалы рамкалы және жылжымалы магнитті механизмдер түрлері бар. Жылжымалы катушкалы механизмдер кең таралған. Жылжымайтын өзекше мен полюстік магнит арасындағы бос орында бір келкі радиалды магнит өрісі пайда болады. Механизмнің жылжымалы бөлігі алюминді қанғаға оралған жіңішке масты өткізгіштен тұратын тік төртбұрышты пішінді катушка, басқаша айтсақ біз ол рамка деп аталады, болып табылады. Тіл немесе шкалалы көрсеткіш есептеуіш құрылғыны құрайды. Магниттік шунт механизмінің ауалық саналаудағы магнит индукциясын бақылау үшін арналған. Өлшенетін ток рамканың орамасына екі созылма немесе спиральды серіппе арқылы келтіріледі және ол кері әсер етуші моментті тудырады. Өлшеу механизмі арқылы тұрақты ток өткенде айналдырушы момент мынаған тең болады. Ауа саналауында V магнит индукциясы тұрақты болады. Сондықтан құралдың шкаласы бір келкі болады. Ленин деген нәрсе. Логометрлерде магнит электрлік механизмдер кеңінен қолданылады. Логометрлер бұл екі электр шамаларының электрлік және диэлектрлік есептеу операциясының бөлінуін жүзеге асыртын құрал. Логометрлер параметрлік электрлік шамаларды, омметрлер, генриметрлер, фарадметрлер, герцметрлер өлшеу үшін қолданылады. Логометрлерде магнит электрлік өлшеу механизмдерінің жылжымалы бөлігі I1 және I2 тоғы өтетін екі өзара мықты бекітілген катушкалардан тұрады. Тұрақты ток пен катушканың
токтарының арасындағы магнит өрістерінің әсерінен туатын бірінші момент және екінші моменттері бір-біріне қарама-қарсы бағыттылған. Магнит электрлік механизмдерінің артықшылықтары. Бірінші, ол үлкен сезімталдығы. Жоғары сезімталдығы. Өз қуатын аз пайдалануы. Өзінің магнит өрісінің күштілігінен магнит өрістерінің аз әсер етуі. Төртінші артықшылық. Электр өрістерінің әсер етпеуі. Кемшіліктердің енді қарастырайық. Бірінші, конструкциясының күрделілігі. Конструкция күрделі. Қарапайым болса, онда жақсы болушы еді. Онда ол оның артықшылығы болушы еді. Қымбат ол. Қымбаттылығы. Біздің механизм күрделі болса, ол естественно қымбатқа түседі. Ток бойынша аз жүктелу қабілеттілігі. Тек қана тұрақты тоқ тізбегінде жұмыс істейді. Айналмалы тоқ тізбегінде ол жұмыс істемейді біздің сол кемшілік. Магнитоэлектрлік жүйесінің базасында өндірісте келесі құралдар шығарылады. Амперметрлер. Именно амперметр тұрақты тоқ амперметрлері. Тұрақты тоқ вольтметрлер, омметрлер және кулонметрлер. Осы аспаптар осы механизмнен тұрады. Әрбір аспап бізде неден тұрады? Ең бірінші өлшеу механизмі, измеритель механизм. Вот осы измеритель механизм, сосын ол түрлендіреді сигналды, сосын ол аспапқа, аспаптың шкаласына шығарады нәтижесін. Енді қарастырамыз электрлік магниттік механизмдерді қарап өтейік. Электромагниттік өлшеу механизмдерінің жұмысы жылжымайтын катушка тоғызатын магнит өрісінің өзара қатынасада негізделген. Екінші суретімізде біздің электромагниттік механизм көрсетілген. Орамасы арқылы осы катушканың өске бекітілген бір немесе бірнеше ферромагнитті өзекшелерден өшенетін тоқ өтеді. Осы суретте көрсетілген электромагниттік жүйе құралдарының жұмыс істеу әрекеті. Көріп түсіндің, да? Мына жерде уже даже ішкі құрылы басқаша. Катушканың өзекшесі арқылы тоқ өткенде магниттеледі және катушканың санылауына тартылады. Синусоидалды айнамалы тоқ кезінде айналдырушы моментінің орташа мәні келесідей. Назерді көріп тұрсыңдар. Онда осы электромагниттік бізге қандай аспаптарда қолданады, ішінде болады. Ол бізде айнамалы тоқ аспаптарында болады. Амперметр, айнамалы тоқ амперметрде, айнамалы тоқ вольтметрде бізде электрлік магнит механизмдер қолданады. Осы теңдіктен анықталатыны жылжымалы бөліктің ауытқу бұрышының тоқтан тәуелділік сызықты емес және егер әсері тоқтың мәні тұрақты тоқтың мәніне тең болса, онда тұрақты тоқта да айнамалы тоқта да жылжымалы бөліктің бұрылуы бірдей болады.
альфа ауытқы бұрышы ток функциясының квадраты болғандықтан бұрылу бұрышының белгісі катушкадағы токтың бағытына байланысты болмайды. Сондықтан электромагнитті құралдар тұрақты және айнамалы токты өлшеу үшін жарамды. Значит, не түсіндік. Сіз электромагнит механизмді ол бізде и айнамалы тоқ аспаптарда қолданылды және тұрақты тоқта аспаптарда қолданылады. А магниттік электрлік механизмдері только тұрақты тоқ аспаптарда қолданылады. Электромагниттік механизмінің логометрлердің екі катушка мен екі өзекшесі болады. Өзекшелер бір өзге бекітілген. Бұл тендіктен шығатыны. Жылжымалы рамканың бұрылу бұрышы тоқтар қатынасы функциясы болып табылады. Альфа ол стрелка жылжитын бұрышы болады. Ол функция и1, и2-ге бөлінген деп формуласы да жазылады. Электромагниттік механизмдерінің артықшылықтары. Конструкциясының қарапайымдылығы. Бізде магнит-электрлік механизмдерінің ол бізде не болды? Кемшілік, оның конструкциясы күрделі болды. А электромагниттік механизмдерінің конструкциясы қарапайымдылығы. Қарапайым, то есть несложный, легкий. Оның бағасы арзан. Жұмыс істеудегі сезімділігі. Үлкен жүктемелерге төзімділік қасиеті. И бесінші артықшылық ол тұрақты және айнамалы тоқ тізбектеріндегі жұмысы. Кемшілері. Дәлдігінің аздығы, то есть у них точность очень низкая, да? Сезімталдығының төмен болуы, чувствительность низкая. Қуаты маңызды пайдалануы. Шкаласының біркелкі еместігі, то есть бізде біркелкі емес. Магнит өрісі және температура әсеріне тәуелділігі. Тәуелділігі. Келесі қарастыратымыз біздің механизмі электродинамикалық механизмдері. Үшінші сүретте көрсетілген электродинамикалық құрылғылар. Электромагнитті көлшеу механизмдерінің жұмысы жылжымайтын тоқты екі катушка тоғызатын магнит өрісінің өзара қатынасына негізделген қозғалмалы және қозғалмайтын. Міне, мына жерде сіз көріп отырсыздар ғой. Екі катушка, біреуі қозғалмалы, екінші қозғалмалы, міне, қозғалмайтын міне катушкалар. Мынау шкала, мынау, соответственно, тіл, да? Мына жерде тілдің жылжитыны, мына жерде альфа бұрышқа ол наклон жасайды. Электромагниттік механизмнің логометрлердің екі катушка мен екі өзекшесі болады. Өзекшелер бір өзге бекітілген. Тұрақты тоқ үшін альфа тен болады. Значит, осы формула бойынша бізде альфа бұрышымыз есептеледі. ДМ это магниттің измеренсе де АО. Айнамалы тоқ үшін бізде осындай формула бар. Көріп тұрсыздар ғой. Бізде айнамалы тоқ болған кезде бізде косинус синус пайда болады. То есть бізде синусалдық тоқ деген нәрсе. Электродинамикалық механизмдердің логометрлері жылжымалы катушканың анықталған бұрышы бойынша арасында екі қатты бекітілгеннен тұрады. Тоқтар жылжымалы катушкаға моментсіз
тоқ өткізгіш көмегімен жүргізіледі. Электродинамикалық механизмдердің логометрлері жылжымалы катушканың анықталған бұрышы бойынша арасында екі қатты бекітілгеннен тұрады. Тоқтар жылжымалы катушкаға моментсіз тоқ өткізгіш көмегімен жүргізіледі. Электромагниттік механизмдердің артықшылықтары. Бірінші, конструкциясының қарапайымдылығы. То есть конструкция у нас не сложная, да? Арзандалығы. Жұмыс істеуіндегі сенімділігі. Үлкен жүктемелерге төзімділік қасиетті. И бесінші, тұрақты және айналмалы тоқ тізбектеріндегі жұмысы. Екі тоқта да жұмыс істейді. Келесі бетке көшейік. Кемшіліктері. Енді осы электродинамикалық механизмдерінің кемшіліктерін қарап өтейік. Дәлдігінің аздығы, сезімталдығының төмен болуы, қуаты маңызды пайдалануы, шкаласының біркелкі еместігі, магнит өрісі және температура әсеріне тәуелділігі. То есть независимо. Зависимость идет. Зависит от температуры и потока. Келесі танытатымыз механизмы ол ферродинамикалық құрылғылары. Ферродинамикалық жүйелердің механизмдері төртінші суретте көрсетілген. Ол электродинамикалықтан айырмашылығы. Қозғалмайтын катушка магнитті парақты материалдан жасалған магнитті өткізгіші болады. Осы суретте көрсетілген ферромагниттік жүйе құрылғыларының әрекет принципі. Әзірде көріп отырсыңдар тоже, да? Міне, мына жерде бізде катушка. Әрбір бізде механизмдер екі катушкадан тұрады. Магнит өткізгіштің болуының арқасында магнит өткізгіштің бар болуының арқасында айналушы момент жоғарылайды. Сондықтан механизм қуатын өздік тұтынуы азаяды. Ферродинамикалық механизмде өздік магниттік өріс өте күшті болады. Сондықтан сыртқы магниттік өріс әлсіз әрекет көрсетеді. Тыныштандырушылар магнитоиндукцияны немесе сұйықтық болуы мүмкін. Жүрекшелердің бар болуы қосымша қателікті шақырады. Берілген механизм электродинамикалыққа қарағанда нақтырақ. Жылжымалы рам қанын бұрылу бұрышын осы формуламен біз табамыз. Осы формула тең болады. Мына жерде тоже көріп тұрсыңдар, ол косинус фи болса, онда бізде синусалдық тоқ деген нәрсе. Артықшылықтары. Бірінші, сыртқы магнит өрістеріне электродинамикалық аспаптардан көре азырақ алғырлау. Екінші, үлкен айналдырушы момент тұтынатын қуатын аздығы. Үшінші артықшылық механикалық әсерлер кезіндегі параметрлердің тұрақтылығы. Кемшіліктері. Дәлдігі жоғары емес, то есть дәлдігі өте төмен.
Дәлдігі деген это точность, да? Сигнал жиілігі мен температураның әсері. То есть он зависит температурадан және жиіліктен. Феродинамикалық аспаптар жұмыстың ауыр жағдайында қолданылады. Олар 1.5 және 2.5 дәлдік класында шығарылады. Траско, вибро және соққыға төземді орындауларда. То есть бізде барлық аспаптарда 8 класс дәлдігі бар. Феродинамикалық бізде 2 дәлдік класында жасалған 1.5 және 2.5. Ең үстіңгі класс дәлдік ол 0.05, ең төмен ол 4.0 дәлдік класстары. Электростатикалық жүйенің құралдары. Электростатикалық өлшеуіш механизмдер 5-ші суретте көрсетілген. Әрекет принципі екі немесе бірнеше зарядталған өткізгіштер әрекетіне негізделген. Берілген механизмде қозғалмалы бөліктің қозғалысы берілген кернеудің әрекеті есебінен жүзеге асырылады. Мына жерде 4-ші суретте көрсетілген электрлі статикалық жүйе құралдарының принциптік әрекеті. Егер қозғалмайтын және қозғалатын кернеу пластиналарына жатқызса, онда олар заряд белгісі бойынша қарама-қарсы таңбалы зарядталған болады. Нәтижесінде қозғалмалы пластиналар қозғалмайтын пластиналарға тартылады. Қозғалмалы бөліктің бұрылу бұрышына тең. Значит, бұрышы тең. Осы формуланы жазып алыңдар. Ол қозғалмалы бұрыш. Осы өрнектен қозғалы бөліктің ауытқы бұрышының кернеуден тәуелділігі сызықсыз екені шығады. Қозғалмалы бұрышы айнымалады. Сол сияқты тұрақты кернеуде бірдей болады. Артықшылығы. Енді осы механизмнің артықшылығын қарап өтейік. Өлшейтін тізбектен өздік тұтынатын қуаты аз болады. Екіншісі, тұрақты тоқ кезінде тұтыну қуаты нөлге тең. Үшіншісі, температура, жиілік және сигналдың үлгісі аз әсер етеді. Төртіншісі, магнитті өрістердің әсері жоқ. Бесінші, мыңдаған киловольтты қымбат қосымша резисторлардың және өлшеуіш трансформаторлардың үлкен қуатымен тұтынатын жоғары кернеулері вольтметрлерді дайындау мүмкіншілігі. Кемшілігі бізде қандай? Аз сезімталдығы, екінші ішкі электрлік өрістерге әсері. Өндірісте 14 мегагерц жиіліктегі жоғарғы өлшеушегі 30 вольт және 75 киловольт шейінгі. Дәлдік класы 0.5, 0.5, 1.0 және 1.5 аспаптар жасалады. Индукциялы жүйелердің құралдары. Индукционды өлшеуіш 6-шы сөйте көрсетілген. Индукционды өлшеуіш механизмдердің жұмыс принципі құйынды тоқтар және электромагнитті ағындардың магнитті өзәрі әсеріне алюминий диск түрінде жасалған қозғалмалы бөліктегі индуктерлі
магниті ағындарға негізделген. Суретте көрсетілген индукциялы жүйелердің құралдары. Электроэнергиясының есептеуіші. Принцип әрекеті белгілеулері схемаларды қосу. Индукционды өлшеуіш механизмдер. Айнамалы тоқ тізбегіндегі электр энергиясының санауыштарында қолданылады. Т уақыттағы дискінің N айналым саны уақыт интервалымен анықталады. N это айналым, дискінің айналымы саны. Үйдегі, бізде үйдегі электросчетчик бар ғой, вот сол соған жатады. Сол аспап осы индукционды механизмдер ішінде бар. Мұнда S санауыштың тұрақтысы, константа, және энергия минус дельта Т уақыттағы санауыш арқылы өтетін энергия. Санауыш механизмінің көрсеткіші бойынша жүргізіледі. Айналым санауышы. Бір вольт часов, бір ватт часов электроэнергиясының бірлігі дискінің анықталған айналым санына тең болады. Бұл қатынас санауышта көрсетілетін А, Б берілістік сан деп аталады. А кері берілістік санның S номинал тұрақтысы деп атайды. А мен және S номинал датчиктің конструкциясынан тәуелді болады. Индукционды механизм игі шамасы қуат немесе тоқ болатын электроэнергия санауыштарында және электросанында қолданылады. Активті электроэнергиясының санауыштары 0.5, 1.0, 2.0, 2.5 дәлдік класымен шығарылады. Үш фазалық санауыштар бір өзге бекітілген үш немесе екі санауыштардан тұрады. Дәріске қатысты сұрақтар. Барлық механизмде осымен біздің дәрісіміз аяқталады. Назарларыңызға рахмет.